17 шілдеде Маңғыстау облысындағы әскери полигонда граната жарылып, зардап шеккен сарбазға қатысты Қорғаныс министрлігі түсініктеме берді. Ведомство өкілдері мерзімдік борышын өтеп жүрген жауынгер Кашулев ешқандай бұйрықсыз оқ-дәріге барып, F1 гранатасын іске қосып, дыбысы шыққан кезде радиостанцияның астына салып жіберген деп отыр. Ал келтірілген шығын тергеушілердің талабы бойынша есептеліпті. Ішкі істер министрлігі әскери тергеу басқармасын сұрауы бойынша әскери бөліммен келтірілген залалдың бағасы берілді. Келтірілген залалдың орын толтыру талаптары бойынша сұрақтар Қорғаныс министрлігінің құзыретіне жатпайды. Шешімді сот қабылдайды.